жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Бұған еш күмән болмауы қажет. Ал міндетін адал атқарғысы келмейтін адамдарға біздің қатарымызда орын жоқ. Олармен сөзде басқа, жолымызда бөлек. Қандай регистратор бар? Қандай регистратор? Қайсы? Ана не ме? Планшет па? Сояны қолымыз ғой мына. А, мынау радар е? Встречный стартан. Встречный мен ба? Не, не түсіріп отырсың машинаны? Жоқ, құрылғыны түсіріп отырмын. Не түсіресің? А что ты такой агрессивный? А? Что ты такой агрессивный? Не түсіріп отырсың, сіз кім боласыз? Гражданин Республики Казахстан. Вы что такое агрессивно? А? Не үшін сұрау, жүгіріп кеп, сұрамайсың мені. Не мені сұрау, а что, міндетім ба не? Мен ішіне кірдім ба не? Жеке өмірлерін сұрау атқан жоқпыз ғой. Честь беріп жатыр. Тұрсай мына жерге. Ағасы алдына отырды. Кімнің ағасы? Алдына отырды деді. Ә, мынама зарлем. Не ма, водитель ма? Иә. Алдына отыра салды ма? Иә. Бұл водитель мына машинадікі. Сөйтті да ана полицейске барды да отырып алды. Сразу барды. Түсіндің бе? Қандай регистратор бар? Жұмыс көрсетіңізші, не қандай регистратор деп айтып отыр? Қайсы? Ана не ме? Планшет па? Сояны қолымыз ғой мына. А, мынау радар е? Встречный стартан. Встречный мен ба? Не түсіріп отырсың машинаны? Жоқ. Құрылғыны түсіріп отырмын. Не түсіресің? А что ты такой агрессивный? А? Что ты такой агрессивный? Не түсіріп отырсың, сіз кім боласыз? Гражданин Республики Казахстан. Вы что такое агрессивно? А? Ты еще не сурал, что грубки, сурамайся мне, мне не сурал. Не сурал, а что, мне дать внимание? Мне еще не грубки внимание? Чего вы мне сурал, там же кусок? Не болады, не огласен, не огласен. Олым, қолын жоқ жоқ айтпасын. Маған айқайламаңыз деймін сізге, тағы айтамын. Айқайлаймын. Бұл специально провокация жасады. Айқайламаңыз, неге айқайлайсыз маған? Не повышайте голос. Онсыз повышайды, уважаемый. Жақсылап түсірмеңіз. Я с вами спокойно разговариваю. Ассалаумалейкум. Я с вами спокойно. Ассалаумалейкум. Жол патруль полициясы, аға лейтенант Тамиров. Менің есімім Алмас. Успокойтесь, успокойтесь. Давайте отойдем от дороги. Все хорошо. Чего вы такой агрессивны? Жоқ, мен агрессивный емеспін. Бұл жерде мына кісі ғой деп айқайлап. Голос. Снизьте. Голос снизьте, пожалуйста. Хорошо. Все хорошо. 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 Успокойтесь. Все хорошо. Ассаламу алейкум. Асеке, қандайсың? Амансыздар ма? Жақсы аман есен. Мына кісі. Үйінде балаңды сен тілейсің. Жоқ, ашыланды ғой. Сен жас болдың. Сен тіреме деймін. Мешенесін дәлелдеді ма? Жоқ, белдей сөйлеме. Қылмыстық бұзушылық кодексінің 244-бабын түсіндірдіңіз ба? Бәрін түсірдім, Асеке. Бір көршім болады.
Асеге, бәрін түсіндірдім, бәрі заң талап бер. Кто позвонил? Старший лейтенант? Ага, лейтенант. Удостоверение, да, покажи, давайте сюда отойдем от дороги. Что, тромбу еще? От дороги. Давайте что, отойдем. Удостоверение. Вдруг сейчас кто-нибудь сбьет удостоверение вас. Удостоверение ваше. Потом скажете, что мы виноваты. Удостоверение ваше, служебное. Нормально разговариваете, спокойно. Приезжайте. Bora lá, porque eu estou com todos. Já aqui, ó. Еще раз говорю, голос, тембр, спокойно можно разговаривать? Можно спокойно разговаривать? Ниже, просто буксу айхарас кетті, да? Смотрите, согласно этике, да, органов внутренних дел, да, про сотрудников полиции, я хочу на русском с вами разговаривать. Что? Я хочу на русском разговаривать, хорошо? Вы меня не... Вы же не упрекаете меня, да? Нет. По языковым, да, барьерам, да? Вот я вам еще раз говорю, у вас есть закон об органах внутренних дел. Там есть этика, правильно? Вот в этике, например, даже если вас кто-то провоцирует, на скандал, на ругань, на драку. Вы должны соблюдать спокойствие. Вы сейчас даже со мной разговариваете с повышенным голосом. Эмоцию немножко сбавьте, пожалуйста. Вы просто эмоционально сейчас сильно возбуждены, понимаете? Нет. Он не деген. Вы... Не огласен! Бұл специально провокация жасады. Айқайламаңыз, неге айқайлайсыз маған? Не повышайте голос, а? Оныңызды повышайды, уважаемый. Жақсылып түсірмеңіз. Я с вами спокойно разговариваю. Ассалаумалейкум. Я с вами спокойно. Ассалаумалейкум. Жол патруль полициясы, аға лейтенант Тамиров. Менің есімім Алмас. Успокойтесь. Давайте отойдем от дороги. Все хорошо. Чего вы такой агрессивны? Жоқ, мен агрессивный емеспін, бұл жерде мына кісі ғой деп айқайлап. Голос снизьте, пожалуйста. Хорошо? Все хорошо. Хорошо? Хорошо. Успокойтесь. Все хорошо. Ассаламу алейкум. Вы же все же проходите аттестацию же, правильно? Мен сізге оны көрсеткен бір, бір емес уже екі рет көрсеткен бар. Сізге көрсеттім. Жоқ, сертификат мен метрологиясы бар. Бәрін сізге метрология жоқ еді сол кезде. Сізге жоқ еді метрология. Мен білемін ғой. Метрология жоқ. Шығармады. Метрология жоқ. Қараңыз, енді мына көлік құралының техосмотры бар ма? Тех байқау бар, иә? Егер тех байқау болмаса, бұл көлік құралын басқаруға тыйым салады. Білесіз, иә? Әрине. Например, қазір бір есігі ашылып жабылмайды, немесе фар жанбайды. Есігі ашылып жабылмаса, ремен дұрыс істемесе, например, сізге техосмотрдан өткермейді, тех байқаудан келсесе, тура сол сияқты құрылғының техосмотры болады. Ол метрология деп аталады, потому что қолда ұстап жүретін құрылғы да ол. Ол екі ағайға беріледі. Түсіндіңіз ба? Ана да түсіндірдің ба соны? Екі ағайға беріледі. Алеке, алып алыңыздар осыны. Енді тыңдаңыз, оны білеміз, айтып жатырмыз. Жоқ, метрология бізде жоқ. Мен аяқтап алайыншы, өтініш. Метрология жоқ болса, онымен хаттама толтыруға тыйым салынады.
потому что ол мүмкін ол дұрыс істемейтін шығар. Мүмкін деп атырмын. Мен сізге 100% дұрыс істемейді деп атқан жоқпын. Мүмкін дұрыс істейді. Бірақ соны анықтайтын құрылғы беру керек сіздердің құрама басшылар. Сіздер дұрыс түсініп тұрмын. Табельдік қару береді, шапка береді. Ол дұрыс па, дұрыс емес па? Потому что басшылар тарапынан берілді ғой. Сіз оны қолдануға міндеттісіз, түсіндіңіз ба? Тура сол сияқты сіз талап етсеңізші. Сіз халықтың адамысыз ғой. Халықты тыңдаңыз, мен айтып алайыншы. Халықтың арасынан шықтыңыз ғой. Дұрыс па? Әрбір қазаққа біздің жанымыз ашымаса, әрішегі өздігіңнен ештеңе айтып атқан жоқпыз сізге, түсіндіңіз ба? Құлағына, үндеуіне құлақ асатын уақыт келді дейді. Бір минут тұрушы, кейіннен сөйлесесің, түсіндіңіз ба? Мен Ахметжановтың сөзін айтып отырмын, мен сіздерге президенттің сөзін айтып отырмын. Әр түрлі заңдарды ойлап, лабиринт тауып ойлап алмаңдар деп отырыпты. Түсіндіңіз ба, әлеке? Сол үшін айтып отырмын, қараңыз. Әр бір халық құқылы деді өзінің налог төлеп отырған нәрселерді. Өзіңіз айтты, кеше күнгейшегі. Енді 4-ші маусымнан кейін, түсіндіңіз ба? Бір көрекші, тағы бір көрекші, егер сізге западло болмаса. Мен сізге, жоқ, асеке, дұрас, метрология жоқ. Мен метрология жоқ, басқа компаниямен келдім. Сертификат бар, пломбасын көрсеттім, бәрі заңды. Көрдіңіз ба, метрология жоқ. У нас так работает, әреке. Тот, міне, қазір қордайдағын көрдіңіз, тоже так работает. Біздің жоқ, айтып отырмын, бізде метрология жоқ, берілген жоқ. Сізде техпаспорт бар ма ана көлікте? Бір көрсетсем бола ма? Копиясын береді ғой сіздерге. Копиясын бір көрейінші. Жоқ, жоқ, техпаспорт емес, техпаспорт. Көрсете алмаймын, асеке. Көлік құралын тіркелу куәлігі. Бізге өзіміздің, өзіміздің басшы құрам келеді, беріп сұрайды, сол кезде көрсетеді. Шақырыңызшы. Онда басшы құрам шақырыңыз. Асеке, мен сол көрігісі келіп тұр деп. Соны көргісі келіп тұр деп шақырыңызшы, басшы құрам. Көрдім деп тұр, потому что мен халыққа көрсетіп жатырмын осыны. Міне біздің заңдылық осындай, заңмен істеп жатыр деп. Енді сенікі қазір ақсап қалатын болса, не көрсетемін мен халыққа? Халық айтады, асекең тек жамандап отыр. Мен сендерді жамандамаймын. Күндізгі күні фонарик жағып жүріп, жақсы жақтарын таппай жүр. Давай басшыны шақырыңыз. Егер сіз ол нәрсені көрсетуге жауап бере алмайтын болсаңыз, жүздеңіз қайда? Жауап бере алмайтын болсаңыз, видео жүр. Жаман сұрайтпай біз асеке. Қоя тұршы, Аллах үшін. Жаңа алып келтіріп отырмын ғой мен. Кішкене провоцировать етпеші, мен саған жақсы нәрселер айтып отырмын. Мен провоцировать етпеші. Видеоға түсіріп тұра бер науына. Асеке, бір рұқсат етпесе түсіре бер. Рұқсат етпейді сендерге түсіруге. Жоқ. Түсіруге рұқсат етпесе, мен сенің үстіңнен арыз шағымданамын сотқа жазамын. Тоқтап отыр. Асеке, шала. Ренжімеңіз, сіз боқтамаңыз. Сабырға келіңіз. Әлеке, бір сөз қайтадан айта берме. 40 рет айтасың ба әлде? Жоқ. Болды, айта бермесе енді болды, ары қарай жалғастырайық. Эти слова были адресованы не вам. Понятно? Так что вашу честь и достоинство никто не оскорблял. Понятно? Понятно. Вот смотрите, теперь вы сотрудники местной полиции, правильно? Ваша служба открытая? Открытая, да. Правильно? Правильно. Вот, соответственно, мы как общественники, мы хотим увидеть, как вы работаете. Мы увидели, что автомобиль, частный автомобиль остановился просто так. Давайте отойдем в сторону, а? Что спокойно. Идешь там, пойдем. Что видишь? Не үшін сол жоқ, оны артық сұрақтың бәрін анаяқтан сұрайсыздар. Не үшін жоқ екен, мен сізге ешқандай мәлімет бермеймін. Сізге жүзден берді ма министрлік? Сөйлесе алмайсың ба? До конца ары сөйлеп отырған жоқсың. Кел, бөле бересің, бөле бересің. Сөйлес бар, ал. Мы почему остановились? Потому что вот частный автомобиль остановился за вами. Вы его не останавливали, понимаете? Понимаете? Поэтому мы остановились. И теперь мы хотели узнать, причина остановки. Узнать. Причина. Как и почему? Понимаете? Возможно, здесь какие-то коррупционные риски есть. Коррупционные риски болса, өздерінің істейтін адамдар бар, коррупциямен жазасын. Мы совместно, мы всю информацию предоставляем. Есть такая категория людей, которые активные, которые борются с бюрократией, с коррупцией. Егер заңсыз, вот даже наш президент, да, наш президент, например, да, говорил о том, что он поддерживает общественность, те, которые борются с коррупцией. Понимаете? Жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Мы вот как общественники теперь хотим увидеть, как вы работаете, с каким оборудованием вы работаете.
соответствует она стандарту, сол, либо нет. Керек болса барып сұраңыз. Біздің өзіміздің жоғары болған барып сұраңыз. Сонда немен жұмыс істейсіз? У вас смотрите. Если сізге хатты ол керек болса, біздің жоғары болып, біздің уақытымызды не себеп ұстап тұрсыз? У вас. Қазір, аха, қазір. К примеру, 100 машин. 100 аппаратов есть, правильно? Я же не могу все посмотреть, правильно? Я вот то, что вижу, вы дослушайте, пожалуйста. Я вам, пожалуйста, говорю. Я сейчас нахожусь здесь. Я хочу сейчас увидеть, с каким оборудованием вы работаете. Исправен он, либо нет, понимаете? Если он исправен, вам бояться нечего. Исправен. Нет, я вам говорю, вы документально мне покажите. Вы говорите, нету, правильно? А как вы работаете тогда? А? Как вы работаете? Заң талабы. Ну, у вас же по закону... По закону бәрі дұрыс. 778 статью тогда мне зачитайте. Сізге мен не үшін оқым? Куап. Не себе? Вы знаете, либо не знаете. Мен, бірақ мен сіз мен... Ну, я же у вас... Я же у вас информацию прошу. Сізге тағы айтылы, менен сіз... Допрос алғыңыз келіп отыр ма? Не допрос это. Я хочу получить информацию от вас. Если хотите получить информацию, бізден жоғары органдарға барыңызда солардан алыңыз. Хорошо? Вы при исполнении. Құрметті оқырмандар, сіздерде де осындай ситуация бола ма? Например, бір заңды білмейсің де, заң қорғаушы қызметкерлерінен барып, сіздің юридический біліміңіз бар ғой, заңдылық біліміңіз бар ғой, мына бапты айтып беріңізші маған деп сұрасаң. Айтпай ма? Бастықтан сұра дейді біріншіден. Екіншіден, сен менен допрос алып атсың ба дейді. Сонда білмеген заңымызды бар, құқық қорғау органынан сұрасақ, немесе прокуратурадан барып сұрасақ, допрос болып есептеле ма? Қай жерде жазылған ол? Ондай анықтама жоқ қой заңдарымызда. Біз білмеген нәрсені сұраймыз. Допрос алып атсың ба дей ма? Ай Алла. Мынандай қызметкер не істеп жүр? Күнделікті істеп жүрген жұмысы ғой. Күнделікті істеп жүрген жұмысына қатысты заңды сұрап жатыр әрекең. Бірақ бұл допрос алып атсың ба? Менен допрос алатын болсаң бастыққа бар деп айтып жатыр. Сонда олар халықтан, басқа жүргізушілерден, бізден, сізден бірдеңе сұраса заң аясында, ол да допрос болып есептеле ма? Онда допростың өзінің шарттары бар, тәртіптері бар, қалай сұралатын. Сіздер дұрыс деп ойлайсыздар ма? Комментарий күтеміз. Есть такой закон о доступе информации. Если не знаете, так и скажите. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Құрметті қызметкер, менің есімім Балқыбаев Асхат болады. Балқыбаев Асхат? Иә, Аско қоғам белсендісі. Мынау Шымкент пен Тараздың объезд жолы бар ғой, айналма жол. Балқыбаев Асхат Таразда, а? Айналым. Қай шақырым? Мен білмеймін, шақырым мына жерде жазылып тұрған жоқ. Қазір дәл қазір шақырым нұсқаның қасында тұрған жоқпын. Мен сізге былай анықтап бере аламын. Бір столбылар жанып тұр, светтер жанып тұр. Бір бұрылып Таразға кіріп кететін жер-ау деймін. Қазына полицейлерден сұрасам, бұлар да шындығын айтпайды. Потому что полицейлер, қазіргі полицейлер білмеймін, халыққа қарсы жұмыс істейтін сияқты. Кәдімгі Ахметжановтың айтқаны сияқты да. 0481 мемлекеттік тіркеу номерлік белгісі полиция көшенің бойында тұр. Мен келіп. 0481 08 регион. Радарының метрологиясы жоқ, көрсетіңіз десем, жоқ дейді. Жоқ болса қалай жұмыс істеп атыр, сіздердің істеп отырған жұмыстарыңыз заңсыз ғой десем, басшылар шақырыңыздар десек, басшыны шақырмайды. Мен осы жерге басшыларын шақырта аламын ба? Қазір онда мен сізге проверяющий жіберейін онда. Иә, проверяющий и УЗБ жіберіңізші, УЗБ. Провоцировать етіп отыр бізді. Өтініш. Непонятно, как вот этим аппаратом, как они работают, если не прошел метрологию
калибровку не прошел этот аппарат. Қарапайым адам осында осында приборлардың құжаттарын талап етпейді да. Нумерациясын, ана индивидуальный өзінің номерлары болады әр аппараттың. Осыған қатысты құжаттар болу керек. Сосын хаттаманың ішінде осының номері осында прибормен административный правонарушениені выявлять еттік деп жазу керек инспекторлар. Олар ондайды жазбайды. Ол не үшін керек? Етен сот болған кезінде, сот болған кезінде осының құжаттарын талап етеді. Визуальный осмотр, какие проблемы? Я же дверь не открываю, в багажник не лезу же, в карманы вам не лезу. Арман Алпысов. Ваша работа? Сіздің напарныңызға айтып, біздің себебіміз тоқтағанын. Біз гражданский машины көрдік, сіздің патрульдің артынан кеп тоқтады. Сөйтті да сразу барды да пассажирскийге отырды. Не үшін? Не үшін? Айтсаңызшы. Құжатын тартып алдыңыз ба? Не үшін? Не үшін енді? Айтсаңызшы. Жаңдай бір жұмыс істейік, асыға. Ну, айтқысы келмейді. Алдыңыз артып келесіз. Значит, сыбайластық какой-то был. Етен, бұл видеоны ше адресовать етем. Неге? Мен де адам емеспін ба? Бұл кісілердің басымдары айтыпты, планшетті видеоға түсірген деп, себебі видео жұтан бермеген ғой. Сосын видеоға түсірген деп, планшетті. Қазір енді батарея көліп қалса не істейді? Хаттама толтыратын кезінде батарея көліп қалды ма? Ол өліп қалады ғой. Бар ғой, не бар? Power bank бар ғой. Мына батарейканы айтып тұр, өліп қалады. Тоқты емес, power bank. Зарядтықты power bankпен тұра береді. Сіз түсінбей тұрсыз. Тоқ өліп қалады, ол таусылады. Уақытысымен таусылады, дұрыс па? Батарейканың өзін деймін, износ. Ол зарядты қалады ғой, зарядты. Түсінбей отырсыз. Жоқ, әлеке, бұның ішінде батарейкасы бар ғой. Ол түсіре бергенде іседі ғой телефон батарейкасы. Сіз жарты жылға берді да, сіз жарты жыл қолданасыз да видеоға түсіретінсіз. Оған да басшы құрамдар кінәлі да, например. Негізі осыны қолданудың бұйрығын білесіз ба? Екі жыл, білесіз ба бұйрығын? Бұйрығын білесіз ба? Бұйрығын білем. Айтыңызшы. Ол менің жоғары органның сұрағы. Білем, оны мен сізге жауап берсеңізші. Жоқ, білетін болсаң. Құрметті оқырмандар, көріп отырсыздар. Біз сұрасақ, бізден сен допрос сұрап тұрсың ба дейді. Сонда қалай ол допрос деген? Бізден мынандай әкімшілік бұзушылық талаптарын орындамадың, жол жүріс қағидасын бұздың деп айтады ғой. Сонда олар допрос алып отыр ма бізден? Соның бір заңды сұрасақ, допрос дей ма? Сіздің пікірлеріңіз өте маңызды бұл жерде. Қазақстан азаматымын ғой. Мен, например, налог төлеушімін. Қараңыз, Алеке, мен налог төлеушімін. Налогты праведный білімді полицияға төлеп отырмын ба? Білейін да, әлде бір білімсіздерге төлеп отырмын ба? Білейік та. Сол білім бізді білімді бізді қабылдаған өзіміздің жоғары комиссия бар, солар қабылдаған сол кісілер. Сол комиссиялардан алсаңыз болады, жарай ма? Біздің жоғары орындар ғой, бізге сұрақ қояды, солар жауап береді. Қай кезде мынау? Құрметті оқырмандар, біз айтып отырмыз да, бұл кісілердің білім деңгейін сұрайық. Білім деңгейін кімге біз айлық төлеп отырмыз, налогтарымыз қайда кетіп жатыр десек, білім алу мақсатында сұрақ қойсам бола ма? Сіз жол жүріс қағидасын білесіз ба? Мынаның пункттарын білесіз ба десем, бізде арнайы комиссия бар, басшы құрамдар тарапынан содан барып сұраңыздар дейді. Енді сонда халық, әрбір полицияның артынан кім комиссия қабылдады, оның аты жөні кім, оған хаттар жолдап, үйіне барып, үйінің алдына немесе жұмысына барып жүруге міндеттіміз ба? Сіздер қалай ойлайсыздар? Сонда бізден жүргізуші куәлік сұраса да, мәселен, сен жүргізуші куәлігіңді бер, қай жерде оқып алдың десе, білмеймін, бір аптасон берді ғой деп айтсақ бола ма? Или бар әкемнен сұра деп, мен әкем берген, оның МРП-сын әкем төлеген дегендей. Не деп ойлайсыздар? Сіздердің пікірлеріңіз өте маңызды бұл жерде. Алеке, егер біз комиссияға барып талап ететін болса,
жол патруль полиция кызматкерлери биз үчүн кызмат истемей ме? Ар бир кызмат. Унда жооп берүү үчүн жүрүстөр кой. Дурус па? Халыкка этене кызмат аткарыңдар деди. Энди аткарсаңчы мага. Мен аткарам. Азеге, мен аткарам бастыктын алдында жооп берем бул суроолорго. Жарай ме? Мен өзүмүзгө берилет комиссия киребиз. Заңды 3 жылда бир өтөтүн сол жерде жооп беребиз. Билем, мен өзүмдүкүн билем. Бирок мен сизге жооп берүүгө миндеттүү эмесмин. Түшүндүңүз бе? Машаллах. Э? Неге миндеттүүсүздөр? Сиздер сонда тек каттама толтурууга миндеттүүсүздөр ме? Не үчүн? Мен сонсо сурак. А, каттама толтуруу. Жок, жол коопсуздугун сактоого. Сизге өтүнүч жасасам болот мы? Жок, жок. А? Жок, жок. Биз кетемизден ничтеп? Жок, өтүнүч сизге. Көмөк бериңизчи мага, өтүнүч. Көмөк керек айтыңызчы. Мага бинт менен зелёнка бериңизчи, өтүнүч. Мына зелёнка. Бериңизчи. Не кылабыз каярыңызга? Сонун токтот. Көрсөтөйүн ба? Көрсөтүңүз. Мен жараларыма керек болуп отур. Зелёнкабыз бүтүп калды да? Чынасы. Кичкене арырак туруңузчу, өтүнүч. Пожалуйста, берем. Сиз багажды түшүрөсүз азыр. Жок. Ары, жок, жок, артын сүргө болмайт. Жок, берсеңчи. Не бу? Жумбак ичинде не бар бунун? Сончама жумбак болот. Менин каражатыма алынган нерсе го, брат. Урматтуу окурмандар, асыл жандарым. Сиздердин кездериңизде де, сиздердин өмүрлөрүңүздө де болду мы ушундай маселе? Например, багаж ташап текшерет. Сиздер жакындамай тур деп айтсаңыздар калай болот экен? Полициянын көлүк куралы халыктын каражатына алынган. Мемлекет тарапынан каржы бөлүнөт, халыктын жыйналган акчасынан алынат. Энди бизге жакындама дейт, биз аны текшерет деп турган жокпуз, потому что текшерүүгө укугубуз жок, я ол дурус айтып жатыр. Текшере алмайбыз биз. Биз бар болгону бир деңе кажет болду да бизге, сонун алайык деп касында турма, жакындама дейт да. Калай ол? Калай түшүнөбүз? Сонда заң тек гана карапайым халыкка жүрөт ме? Зелёнка керек болот. Жок, бинт менен зелёнка. Бинт менен зелёнка? Я, бар ма? Жараны көрсөттүм ба мен сизге? Жок па? Бизде бар, багана берип койдук го. Жок, берип сатып го. Битти. Жолдо келип бит алды. Я, бизде де бит алды. Вот это поворот. Кызметке бизге кызмет өткөн аткаруудан баш тартатын полицейлериңиздин сыйфы болсо, Ахметжан турда. Андай болуп атыр, андай жерде андай болуп отур. Дурус башыңыз? Бул айтылып атыр. Биринчи очередь. 90 эстемейт, не истейбиз? Сиздер тәрбиелеген салынмай атырган нерселер, блогерлер саламы? Э, сонун айтпайсыздар ма? Сиздердин да министрлериңиз сиздер тәрбиеге салынмай атыр, акча алып атыр, кылмыш деп атыр, кеше өзү айтып атыр го. Биздин ишимиз де бар дейт. Кылмышкерлер менен жүрөтүндөр бар. Заңсыз жүрөтүндөр бар деп атыр. Алдайтындар бар деп айтты го өзүнүн үндөрүндө. Мен трассада канча адам дурус кайтып кетип атыр. Дурус, мен түшүнүп турмун. Дурус, суундан кичкене халык айтып жатат. Халыкка бетип айтсаңыздар болот. Жок, алып койду референдум. Трассада бир регистратор. Сол себепти оозу менен түшүрсүн деп берди. Тошун турмун. Кансо. Именно ким айтты түшүрсүн деп? Инспектор. Инспектор. Жогоргу өкүлөттүү орган бул. Жамбыл облусунун. Э, Жамбыл облусу. Бастыктарыбыз айтты, яны башчы курам. Э, башчы курам. Энди башчы курам билмейм. Бери туруңуз, мен кайтып мештетпек. Бери турайын биз. Э, э, э. Башчы курам билмейм а сонда заңда сиздердин башчы курамдарыңыз, ягъни заңдан тыш аракет жасай берет, э? Себеби, бул айтып аткан себебим Ички иштер министрлигинин үч буйругу бар. Барча Казакстанга арналган да. Казакстан кызматкерлери. Түшүнүсүз ба? Сонда келет. Тыңдаңчы. Казыр бир мен, бир мен тыңдабаңчы, сосын айтасыз мен сиздерге. Арналган бар экен, бар болсо, биздин айтып отурмуз, биздин үстүмүздөн барып өтүнүм, арыз жазып кетиңиздер. Неге жок? Жок, сиз айтып отурсуз ба? Бастык айтты деп атасыз ба? Айткан, мен солай бергенин айтып отурмун. Бизде жок, бизде жок, берилген жок. Берилген жок, берилмегенин айтып отурмун. Сиз берилмегенди мен сиздин кынаңыз жок. Караңыз, сиздин бастыгыңыз кынаалы. Себеби кынаалы деп болуш ким? Кынаалы кынаалымын биз мен чеше алмаймын. Кынаалы ким кынаалы экен ол белгисиз. Сиз айтып атасыз го. Өзүңүз айтып атасыз го. Бастык деп айтты деди. Бастык түшүр деди, түшүрүп атырмын. Жок, мен сизге так айтылайын. Бизге видео жетон берилмегенден кийин осы берилген мына планшеттен түшүрүсүн деп түшүрүп отурмуз. Дұрыс го, енді қарасаңшы. Енді өзүңүз дәлелдемеңіз да? Иә, енді қараңыз. Солай. Енді құрметті оқырмандар, бізде бейне жетон жоқ деп айтатын полицейлер бар. Кейбір полицейлер бар, бейне жетон жоқ, сынып қалды, батарея өліп қалды, өшіп қалды деп. Иә? Әрбір өшкені, аккумулятор өліп қалғаны, батареясы өліп қалғаны, немесе сынып қалғаны жайлы борттық журналдары болу керек ол экипаждың. Сол борттық журналға жазу керек, не себептен сынды, не себептен түсірмей жатыр. Және оны басшы құрамдарға хабар беру керек. Басшы құрамдар жауапты мамандарды жіберіп оған көз жеткізу керек, не себептен сынған, не себептен істемей жатырғанын жою керек сол мәселелерді. Істетіп беру керек, яғни.
Ал енді рұқсатсыз бізді түсіру түсірмеуге келетін болсақ, 971 приказда жазылған 21-ші бөлігінде, иә, міндетті түрде ескерту болу керек. Көлік құралының ішінде үшеуі болу керек, сыртын тағы біреу түсіп тұру керек. Бәрінің ескерту жазулары болу керек, бейнебақылау түсіріліп жатыр деген мәселе, иә, ескертеміз деген. А енді планшетпен түсіріп жатыр. Бұл жерде планшетпен түсіріп жатыр. Планшетпен кім рұқсат берді десек, бастығы дейді. Бастығы рұқсат бермегенін анықтады. Ол жайлы бізде видео бар, қазір салатын боламыз. Бастығы рұқсат беріп, сонда министрлердің бұйрығы жүрмей қалып, тек қана Тараз қаласында немесе Жамбыл облысында тек бастықтарының жұмыстары, сөздері, бұйрықтары жүре ме? Сіздердің ойларыңызша қалай? Мен білмеймін, мен басым істемей жатыр, уже басым жетпей жатыр. 971-ші приказға, яғни бұйрыққа қызмет атқармайды, бұйрыққа сәйкес қызмет атқармайды, жұмыстарын атқармайды. Бастықтары да нарушение жасайды, енді бастықтарынан сұрасақ, бастықтар айтады, мен айтпадым дейді. Кім айтты? Өздері айтады, бірдеңе сұрасақ, бастықтан барып сұраңыз дейді. Бастығынан барып сұрадық. Ол да Серғазы деген бастығынан барып сұрадық, иә? Батальондардың бағанағы командирі. Старшы. Содан барып сұрағанда мен рұқсат бермегенмін деді. Қалалық батальонның старшы командирі ол Руслан. Русланнан сұрадық, ол да рұқсат бермедім дейді. Кім сонда рұқсат беріп жатыр бұларға? Өздігінен істеп жатыр ма? Егер министрдің бұйрығына бағынбайтын болса, демек ол халықты қорғайын деп жүрген полиция емес шығар. Біз білмейміз оны. Сіздер не деп ойлайсыздар? Сіздің пікірлеріңіз өте маңызды бұл видеоларға. Иә, өздеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Таныстарыңызбен тіркеліңіздер, комментарий қалдырыңыздар. Біз осы заңсыздыққа басқа полиция қызметкерлері түсіп қалмасын деген мақсатта шығарып жатырмыз. Және осындай заңсыздықтардан сақ болыңыздар деген мақсатта бюрократиялық пен сыбайластыққа қарсы күрес мақсатында шығарып жатырған видеоларымыз. 700-ші бұйрықта келеді. Кідіртпей хаттама толтыруға. Және жеке басты анықтауға планшет беріледі деп 700-ші бұйрықта келеді да. Түсінесіз бе? Оны видеосъемка болмаса телефон қолдану, болмаса жаңа WhatsApp қолдану деп болмайды дегенде жоқ көрсетілмеген. Ол болмайды дегенде көрсетілмеген. Болады деген нәрсе көрсетілді. Болмайды деген көрсетілмеген. А, сіздің бастықтарыңыз солай айтты ма? Болмайды деген көрсетілмеген. Бастықтарым солай айтты емес. Мен өзімнің оқыдым. Болмайды деген көрсетілмеген. Иә. Жеке ойым емес, заң талабымен. Осыны берді осылай келді сізге. Болды ғой. Алдыңыз ба өзіңіз жауабыңызды? Иә, значит, сіздер заңсыз әрекет істей бересіздер. Ана қаруды, қаруды атпа деп берген жоқ қой, атасаңыздаршы. Мына жер 4 адам тұрмыз ғой. Атасаңыз. Кімді атасылайын? Төртеуміз. Не себепті? Себебі атпа деп берілген жоқ қой қару. Дұрыс па? Тура сіз сол сияқты айтып отырсыз ғой сіз. Сіз тыңдаңыз, 61-ші бапты жақсылап оқыңыз, содан айтасыз қалай жазылған. Қандай жағдайда атылады? Қайсы 61-ші бап? 61-ші бапты оқыңыз деймін, қару туралы берілген, иә? Соны оқып алыңыз. Ол қайсы? Бұйрық па, заң ба? Заң. Или не ма? Ішкі істер министрлігінің заңда жазылған, конституцияда жазылған 61-ші бапта көрсетілген. А, конституцияның 61-ші бабында жазылған ба? Қай уақытта атуға болады, қай уақытта атуға болмайды? А, қаруды пайдалану тәртібі ма? Е, ат деген жоқ ол жерде. Ата сал деген әңгіме жоқ. Ол жерде бір тәртібі бар. Е, енді дұрыс қара. Құрметті оқырмандар, біздің Алихан бауырымыз сұрақ қойып жатыр полиция қызметкеріне. Онда полициямен жаңағы пистолетпен бәрімізді атып тастай берсеңізші дейді. Ол айтады, жоқ дейді, ол пистолет жайлы дейді, 61-ші бапта жазылған дейді. Алихан айтады, ненің 61-ші бабында дейді. Күлгім келіп отыр да. Ол айтады, конституцияның 61-ші бабында дейді. Қараңыздар, бір нәрсе айтып өте кетейік. Полиция қызметкерлері конституцияны жатқа білу керек. Жатқа білу керек. Бұл біздің ата заңымыз. Ол ата заңымыздың ішінде сіз бен біздің құқықтарымыз жазылған. Толықтай біздің азаматтық құқықтарымыз соның ішінде жазылған. Енді өзі мынандай арық-парық жаңағы заңымыз, соны біліп алу керек. Енді соны шатасып жатырған, шатасып айта алмай жатырған полиция қызметкері басқа заңдарды қалайша біліп жүр? Сіздердің ойыңызша, сіздерге ой туындай ма осындай? Не деп ойлайсыздар? Бұл сонда қандай аттестациядан өтті, қалай экзаменнен, қалай емтихан тапсырып өтті деп ойлайсыздар? Конституцияны жаттап алуға міндет болған полиция қызметкеріміз ғой, біздің құқығымызды қорғайтын. Ал құрметті оқырмандар, осындай полиция қызметкері біздің құқығымызды қорғауға сай ма, сай емес пе? Сіздер қалай ойлайсыздар? Конституцияны шатасып жатырған полиция қызметкерлері сай деп ойлайсыздар ма? Сіздерге сұрақ, сіздердің пікірлеріңіз өте маңызды. Инспектор, сіздер қызмет уақытында конституциямен жұмыс істейсіздер ме? Әрине.
Конституциямен жумуш иштеп? Әкімшілік құқық бұзушылық. Конституциямен жумуш. Кодексімен жумуш істейміз. Не үшін конституцияны айтып отырсыз 65 бабын? Сіз енді сіз сізге бұйрық берді. Батарейка Сізді бастық айтып атыр деп атыр деді. Сәл сөйлейтін болсаңыз, қарай-қарай барып сөйлесеңіздер болады. Қатаңыз да іліп кетіп атыр да, іліп кетіп атыр. Бөліп атыр. Кейіннен айтасың бұл нәрсе. Жол патруль полиция қызметкерлері біз үшін қызмет істемей ме? Әрбір қызмет. Мұнда жауап беру үшін жүрсіздер ғой. Дұрыс па, халыққа етене қызмет атқарыңдар деді. Енді атқарсаңшы маған. Мен атқарам. Асеке, мен атқарам, бастықтың алдында жауап беремін осы сұрақтарға. Жарайды ма? Мен өзімізге берілет комиссия кіреміз. Заңды 3 жылда бір өтетін. Сол жерде жауап береміз. Білемін, мен өзімдікін білемін. Бірақ ол мен сізге жауап беруге міндетті емеспін. Түсіндіңіз ғой? Машалла. Иә? Неге міндеттісіздер? Сіздер сонда тек хаттама толтыруға міндеттісіздер ме? Не үшін? Мен сол сұрақ. А, хаттама толтыру үшін. Жоқ. Жол қауіпсіздігін сақтауға. Міне, жол қауіпсіздігі. Сіздердің жұмыстарын қалай атқарып жатқанын көрсе бола ма? А? Сіздердің арттарыңыздан барсақ бола ма? А? Аға болады. Жұмысты қалай атқарып жүргеніңізді? Болады, болады. Болады. Я мына төбесінде тұрмын. Төбесінде тұрмын. Мына жанында тұр. Не істеп жатсың сен? Наезд жасап жатсың ба маған? А? Сіз наезд жасап жатқан жоқпын мен. Сіз ондай өйтіп айтпаңыз. Қалай наезд жасап жатсың ба? Ескертуіңіз керек қой, сіз жүріп жатырмын деп. Мен жүріп жатырмын, көріп тұрсыз мен. Жұмысқа асып барамын. Короче, көлігімді тартып әкетпекші болды. Біз қандай мұсқа кетіп жатырмыз? Ана мұсты оқып жіберіңіздерші. Полицияда. Саламатсыз ба? Саламат. Біз жаңа бір 102-ге звондаған едік, УЗБ жіберем деген еді. Мына трассы бар ғой, трасса Тараз айналма жол. Сол жерде бір полицияның үстіне шағым айту үшін олардың дежурный бағана и басты жауапты мамандарын шақырған болатынбыз. Енді полиция қашып баратыр, артынан қуып келе жатырмыз. Қалай әрі кетіп баратыр? Қазір, по-моему, Таразға кіріп келе жатыр бұлар. Аса мостын үстінен өтіп жатырмыз Асаның. Алло. Бізге қандай да бір жәрдем бер. А? Жоқ, ол кезде Байзақ деген жерге түстік қой біз. Енді Байзақтан бері қарай қуып келе жатырмыз ғой артынан. Біз қалдырдық арыз, усыны бағанағы жалоба. Сообщение. Телефонды кім алып еді? Бір еркісі білмеймін, ұмытып қалдым атын. Бізге түспеген. Иә. Енді сізге түспесе, сіз қабылдаңызшы өтініш менің айқай шуымды. Енді мен қазір сотрудник собственной безопасности. Бізге УЗБ жіберіңізші, УЗБ. Менің номерім жазып алыңызшы, УЗБ звондасыңызшы срочно. Маған қатты қажет болып тұр. Мен айтамын ол. 8705. Қандай машинада? Полицейский машинада 0481 Шкода. 0481 Шкода? Иә.
Олар не істеді? Олар маған қызмет көрсетпеді. Қашып баратыр енді. Қызметімді ала алмай жатырмын полиция қызметкерлерінен. Аха. Вообще халыққа жәрдем бермейтін полиция екен. Енді Алматыда Ата-Тараз тас жолының көпірінен өтіп өттік қазір Шымкентке қарай, Шымкентке қарай кетіп бара жатырмыз. Бағытымыз. Шымкентке қарай бағытымыз, иә. Енді маған УЗБ-ға звондай қойсыншы, өтініш тезірек. Мынау қашып кетеді ғой қазір, сіз жазып отырам дегенше. Балқыбаев Асхат. Фамилияң кім? Балқыбаев. Полиция Таразда, алло. Саламатсыз ба? Саламат. Мен бағана шағымданған едім бір полицейскийдің үстінен. Есімім Балқыбаев болады фамилиям. Бұйрық тастап едіңіз жүзетіге? Иә, иә. Енді сол Тараз қаласының ДВД-сына өзім келе жатырмын апке. Ана ешкім звондамағаннан кейін маған 102 тарапынан ешқандай жәрдем бермегеннен кейін өзім полиция шақырып полиция келген жоқ па не? Келмеді, ешкім келмеді, звондамады да телефон. УЗБ шақырған ғой, УЗБ управление сосын безопасности, өзіндік қауіпсіз басқармасы. Жүзекке звондап бердіңіз, вообще фамилияңыз кім? Звондадық қой, 2 сағат болды ғой, қанша күтеміз енді? Фамилияңыз кім? Балқыбаев. Алқыбаев? Иә. Yeah. Деген ба? 0481? Иә, иә, оны қазір айт. Кеп қалады қазір. Жоқ, біз енді Тараз қаласына кіріп келе жатырмыз. ДВД-ның адресін айтып жібересіз ба? Жоқ, сізге қазір полиция. Өтініш, ДВД-ның адресін айтасыз ба? Мен Тараз қаласына кіріп қойдым деймін. Ана полицияны қуып жүрміз ғой артынан. 80, ДВД-ді қабылдамайды ғой сізді. 90? 80. 90, 80 жақсы. 102'nin айтқан жеріне келдік. 90 көшесі 80. 90 80 де мектеп тұр. Мына жақта зертхана, емхана тұр. Қазір енді өзіміз іздейміз ДВД Тараз деп. 102. Айттың орасында. Көтпер енді жүріп кетпесе, брат. Қақ, мүмкін айналып кеп қаламыз ғой, бір бөлек қалар. Тоқташ қолым шап. Тоқтатшы, тоқтатшы. Маргатет тоқтат.